Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі, жағдайларыңыз жақсы ма? Мен Мерейлі Ағабекұлы, Шымкент қаласының тұрғыны, Қазақстанның азаматы. Осы соңғы кезде ұлттың үйісуі жөнінде көптеген ой пікірлер айтылады. Бірігу керек, бірліксіз тірлік болмайды деп. Бірақ сол бірігу үшін не істеу керектігін ешкім айтпаған сияқты, бәлки мен тыңдамаған шығармын. Сол бірігу үшін не істеу керектігін өзім ойыма келген ой пікірімді бір айтқым келеді. Өткенде бір ақсақалға жолықсам, қазақ бірігуі үшін дінне безу керек дейді. Мен шошып кеттім. Өйткені мен ауылда қариялардың қолына сол үйіп өскен қазақпын. Кішкентайымнан дәстүрлі тәрбие, мұсылманша тәрбие көрген адаммын. Кешегі қариялар айтатын: ей шырақтарым, анау Құранда Кәусар сүресін оқыңдар. Мына Құдайға қарсы шыққан, дінге қарсы шыққандар үрім бұтақсыз қалады деген жазу бар. Мынау Совет үкіметінің жойылды. Соны баяғыда құдайсыз қылған, соны басқарғандардың ешқайсысы үрді-пұтақты қалмады. Ойларың алыңдаршы дейтін. Осы сөзді естіп, ойымызға алып, ойбай болмайтын тірлік екен ғой деп шошып жүрген жағдайымыз бар. Енді мынау әлемде дамыған мемлекеттерде ояқтың халқының түсінігі бөлекше. Оны әркім айтып жатыр, өзіміз де барғанда сезіндік. О жақтағылар ешкімнің сеніміне, киіміне, кейпіне қарап әңгіме айтпайды. Ондай әңгіме айту өте ұят, бейшаралық, сауатсыздық, мәдениетсіздік болып көрінеді. Олар бейбітшілігі сақталып, сыйластықтары артып, әлемде дамыған мемлекет болып өмір сүріп жатыр. Ал енді бізде қалай? Біз неге солай ойламаймыз? Әркімнің талғамы әрқалай. Кімнің сенімі қандай, киімі қандай, кейпі қандай, онда біздің неге шаруамыз болуы керек? Ақ көйлек кие ма, көк көйлек кие ма, Европаша киінгенін ешкім еврей болып кетіп атқан жоқ. Мұсылманша киінгенін ешкім араб болып кетіп атқан жоқ. Қазақша киінгенін әрине қазақ болып жатыр. Өзіміздің мемлекетіміздің патриоттығын білдіріп, ұлттық дәстүріміздің дамуына атсалысып жатыр. Сондықтан да құрметті бауырлар, біздер осы бүгінгі таңда өтірікпен өрнектелген өсекшілердің саясатын жоюымыз керек деп ойлаймын. Оған әрбіріміз атсалысуымыз керек. Бірінші өзімізді түзейік, ұрпағымызға сондай тәрбие берейік. Біздің ұрпағымыз дамыған елдің азаматтарының түсінігіне келіп, сыйласып, бауырмашылық орнап, жақсы өмір сүрсін. Біз егерде осыған амал жасайтын болсақ, ешкімнің, ешқайсысының, еш нәрсесінде шаруамыз болмай қалыптасатын болсақ, бізде бір-бірімізге деген мейір махаббат болады, бауырмашылдық болады, ынтымақ бірлік болады. Сол кезде руға бөлінушілік, облысқа бөлінушілік, жүзге бөлінушілік дегеннің барлығы өзінен өзі жойылады. Мен осы әлеуметтік желіге алғашқы шығу нұсқаларын үйреніп жатқанымызда, менің қасымда өзіммен бірге ұлттың жұмысын істеп жүрген бір IT маманы бар еді. Өзінің көпшілік орында тақуалығы барлау жігіт болып көрінетін. Соған: айналайын, сен осы мамансың ғой. Осыны біз үйреніп жатырмыз. Бір сәт келіп, алып қосарың бар ма, көрсетіп кетші дегенде: ой мәке, біз ақшаға істейміз ғой оны. Ақша болмаса уақыт жоқ деді. Содан бір азамат деген жігіт ешқандай ұлтқа да қызмет етпейді, тақуалық туралы әңгіме де айтпайды. Мың сан жұмысынан уақыт тауып бізге осыны үйретті. Бұл неден? Жүрегінің тазалығынан, адамгершілігінің барлығынан, адамды бағалай біліп, сыйлай білгендігінен. Бұны не үшін айтып отырмын? Жүрегі таза адамдар ғана бұл ұлттық жұмысқа, ұлттың ұйысуына жұмыс істей алады. Ақшадан арын жоғары қойған адамдар ғана бұған жұмыс істей алады. Мен солай ойлаймын. Қарияларымыз айтатын: еркектің өсек айтқаны өзін өзі тірі өлікке айналдырғаны деп. Аналарымыздың өзі өсек айтқан абысындарын жек көретін. Қойшы сол өсекшінің, оның сөзін таратуға болмайды дейтін. Сондықтан да біз еркектер ер азамат болып, ешкімнің өсек аяғына ермей жүруіміз керек. Және бір қари айтушы еді: мен өзімнің өмір бойы жасаған күнәмнан қайтып құтыламын деп уайымдап жүргенде,
жұрт үшін өсек айтып, одан бетер өртендер не жағдайым бар деп күлкіге айналдыратын. Біз сондықтан да қазіргі өріп тұрған өсек аяңнан өрнектелген өсектің саясатын жойылуына атсалысайық. Мен сіздерді соған шақырамын. Аман болып тұрыңыздар.